Тау-кен индустриясындағы технологиялық процесс жыл санап күрделеніп келеді. Салада химиялық тәсілдердің тиімділігі жоғары. Степногорск Тау-кен химиялық комбинаты күрделі ғылыми өндірістік әдіспен алынатын молибден және уран рудасына маманданған. Предприятие осуществляет основную деятельность по двум направлениям. Кәсіпорын екі бағытта тау-кен өндірісімен айналысады. Негізгі қызметіміз уран өндірісі. Біздің нысан Қазатомпром ұсынған шикізат негізінде қызмет атқарады. Қазіргі таңда кәсіпорында 1079 жұмысшы еңбек етуде. Екінші бағытымыз қызыл ту-кен орнында шығарылған мыс молибден рудасын өңдеу. Кәсіпорын жылына 1 миллион тонна мыс молибден рудасын өңдейді. Нысанның уран өндіру қуаты 4000 тоннаға тең. Өнеркәсіп алыбының өз шикізат кеніші болмауына байланысты комбинаттың уран өндірісі желісі тек 30%-ға жүктелген. Медное молибденовое производство у нас загружено на 100%. Мыс молибден бойынша өндіріс желісі 100%-ке жүктелген. Уран өндірісі бойынша бұл көрсеткіш 30%-ке тең. Бұл біздің өз шикізатымыздың болмауына байланысты. Алдағы уақытта уран өндірісі желісін қайта жабдықтауды жоспарлап отырмыз. Оның нәтижесінде біз жылына 6000 тонна уран өндірісіне қол жеткіземіз. Тау-кен химиялық комбинаты уран өңдеу желісін толық жүктеп, өндіріс қуатын 1,5 есе арттыруды көздеп отыр. Бұл Буденновское кенішінде кен өндіру көлемін арттыру арқылы мүмкін болмақ. Ауғанбек Манарбекұлы, Василий Вережников, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.